Жалпы Абай ауданының жер қоры 18,5 миллион гектарды құрайды. Онда 168,2 мың жер иеленушілер мен жер пайдаланушылар тіркелген. Оның ішінде ауыл шаруашылығы жерлері 9,2 миллион гектар. Елді мекендердің жерлері 2,3 миллион гектарды. Өнеркәсіп, байланыс, қорғаныс және басқа да ауыл шаруашылығы емес мақсаттағы жерлер 103,7 мың гектарды құрайды. Ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың жерлері сауықтыру, рекреациялық және тарихи мәдени мақсаттағы жерлер 854,4 мың гектарда, су қоры жерлері 82,6 мың гектарда, босалқы жерлер 6,0 миллион гектарды құрайды. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы мақсатындағы 9,2 миллион гектар жердің негізгі көлемі жайылымдық, 7,9 миллион гектары егістік, 812,9 мың гектары және 334,4 мың гектар шабындықтар мен тыңайған жерлерді алып жатыр. Бұл аумақта 9,8 мың гектар ауыл шаруашылығы кәсіпорындары жұмыс істейді. Оның ішінде 9379 ауыл шаруашылығы, фермерлік мал шаруашылығы бірлестіктері бар азаматтар. Сондай-ақ 431 жауапкершілігі шектеулі серіктестер мен өндірістік кәсіпорындар және тағы басқа да ұйымдарды құрайды. Бұл жайлы Абай облысының сәулет қала құрылысы және жер қатынастары басқармасының басшысы Анзор Абаев баяндама барысында айтып өтті. Сонымен қатар, бүгінгі күні Абай облысы бойынша жер телімін алуға кезекте 38,432 адам тұр. Оның ішінде Семей қаласында 29,753 адам, Курчатов қаласында 1,163 адам жер телімдерін бөлу үшін дайындалған алаңдардың болмауына байланысты қазіргі уақытта Семей және Курчатов қалаларында жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер учаскелері берілмейді. Абай облысы құрылғаннан бүгінгі күнге дейін жеке тұрғын үй құрылысына 459 жер телімі берілген. Оның 109-ы Семей қаласында, 87-сі Абай ауданында, 43-ы Аягөз ауданында, 20-сі Бородулиха ауданында, Жарма ауданында, 4 Көкпекті ауданында, 33 Үржарда, 49 Мақаншы ауданымен қосқанда, Ақсуат ауданында 114. Сонымен қатар облыстағы елді мекендерде жүзеге асырылып жатқан қала құрылысы жобаларында жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер телімдерін беру үшін учаскелер міндетті түрде қарастырылған. Сондай-ақ Семей қаласының бас жоспарына тоқталар болсақ, мемлекет басшысының тапсырысымен Семей қаласының жаңа бас жоспары әзірленуде. 2024 жылы 29 ақпанда қоғамдық талқылау нәтижелері бойынша келіп түскен ескертулер мен ұсыныстарды ескере отырып, бас жоспар бойынша редакцияланған материал орталық мемлекеттік органдарға бекітуге және жобаны стратегиялық экологиялық бағалауға жіберілді. Қазақстан Республикасының жаңа экологиялық кодексіне сәйкес жоба барлық орталық мемлекеттік органдармен келісіп, мемлекеттік сараптама, мемлекеттік кәсіпорны мен жобаға қала құрылысы сараптамасын жүргізуге келісім жасалды. 2024 жылғы 19 маусымда Семей қаласының бас жоспары бойынша, бас жоспардың жобасы мен стратегиялық экологиялық бағалау туралы есеп бойынша қоғамдық тыңдаулар өтті. Ағымдағы жылдың 40-күнінде жоба Семей қаласы мен Абай ауданының мәслихаттарына келісуге жолданып, кейін Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы қабылданады. Бүгінгі таңда Семей қаласының бас жоспарын әзірлеу жұмыстарының аяқталды. 92% құрайтыны да айтылды. Гүлім Заманбекқызы, Ғалижан Сәкенов, Арлан Исақов, арнайы ТВК 6 арнасы үшін.